Жамбыл облысында жүк көлігінің кесірінен 100-ге жуық адамның өмірі қиыла жаздады. Ауыр техника жолда аялдап тұрған 2 автобус пен 8 жеңіл машинаны жапырып өтіп, 5-і өртке оранған. Апаттан түгі қалмай қираған Toyota-ның жүргізушісі қаза тапты. Оқиғаның қалай болғанын куәгер көзімен тілшіміз айтып берсін. Қайғылы жағдай кешетінде болған Жуал ауданындағы күйік асуына жете бере тұста жүк көлігінің тіркемесі өздігінен өртеніп тас жолдағы қозғалыс тежелген. Арада жарты сағат өткенде қаз қатар қаңтарылып тұрған көліктерді екінші жүк машинасы бірінен кейін бірін қиратып өтеді. Арасында 2 автобус бар. Осы 2 қоғамдық көлік бірден өрт көрінген. Ауыр техника таптап өткен Toyota-ның жүргізушісі сол жерде жан тапсырды. Ал 2 автобуспен соқтығысқан басқа да көліктерде жалпы саны 100-ге жуық адам болған. Олардың басым бөлігі дер уағында қауіпсіз жерге қашып үлгеріпті. Күлчеқыра Кәрімова ажалдан аман қалғандардың бірі. Аяғы сынып басынан ауыр соққы алған 46 жастағы әйел Ташкенттен Алматыға кетіп бара жатқан. Ол болған жағдайдан әлі есін жия алмай отыр. Я хотела дома посплю. Раз легла, алдымызда көлік өртеніп жатқасын, автобус тоқтап тұрған, көзім ілініп кетіпті. Қатты соққыдан шошып ояндым. Бізді жүк көлігі соқса керек. Айналада айғай-шу, сөйтсем автобус өртеніп жатыр. Бәріміз жанталасып далаға қашып шықтық. Мен енді кері қайту үшін елшіліктен адам күтіп отырмын. Оқыс жағдайдан 12 адам зардап шексе, оны қалалық ауруханаға жеткізілген. Үшеуі Өзбекстан азаматы. 4 науқастың жағдайы ауыр, оларды аман алып қалу үшін дәрігерлер барын салып жатыр. Төртеуінің ішіндегі 2 науқасымыз өте ауыр. Себебі оның сол жақтағы екеуіндегі 7-8 қабырғасы сынған. Қазір біреуіне ауыр халде болғаннан кейін реанимация бөлімінде керекті көмектің бәрі көрсетіліп жатыр екеуіне. Дәрі-дәрмектің бәрі жеткілікті. Полицейлер бұл істі қатаң бақылауға алды. Әзірге жүк көлігінің не себепті тоқтай алмағаны белгісіз. Қазір осы дерек бойынша жан-жақты тексеріс жүруде. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші бөлімімен сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Қазіргі таңда қажетті барлық сот медициналық сараптамалар тағайындалды. Бұл іс бойынша 2 жүк машинасының жүргізушілері жауапқа тартылуы ықтимал, өйткені күйік асуынан жүруге ауыр техникаларға тыйым салынған. Бұлар ереже бұзып, соңы қайғылы аяқталды. Руслан Әбдіхалық, Денис Храмов, КТК, Жамбыл облысынан.